жеке тінтілу, яғни сіз есірткі заттарды өз үйіңізде сақтау, немесе соларды заңсыз айналымға сату, сол қылмыс бойынша күдіктеніп отырсыз, сол бойынша сіз жеке тінтілесіз. Оңтүстіктің полицейлері тағы да есірткі қылмысын ашып отыр. Есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының қызметкерлері 47 жастағы Сайрам ауданының тұрғынын арнайы операция барысында ұстады. Бұл күдіктіге есірткі затын сақтаумен айналысады деген айып тағылып отыр. Жоғарыда аталған азаматтың үйін қарау барысында үйінен 6 полиэтилен пакетке салынған шөп тәріздес есірткіге ұқсас заттар тәркіленді. Қолға түскен азаматтың үйін тінту барысында полицейлер 6 полиэтилен орамадағы есірткі затын тапты. Не бұл? Өзімге алған. Кімдігі бұл? Өзімге. Міне. Бір дана, екі дана, үш дана. Сот сараптамалық экспертизасының нәтижесінде жоғарыдағы тәркіленген заттар 1,5 килограмнан астам есірткі заты марихуана екені анықталды. Қазір күдікті азамат уақытша тергеу абақтысына жабылып, Қылмыс кодексінің 296 бабымен іс қозғалды. Сотқа дейінгі тергеу тексеру амалдары жалғасып, сараптама тағайындалған. Ал жергілікті полиция қызметінің мамандары жолаушылар тасымалдайтын қоғамдық көліктер тексерді. Маусым айының 15-ші жұлдызынан 30-ына дейінгі аралықта өткен ауқымды рейдке облыстық автокөлік жолы және жолаушы тасымалдау басқармасының мамандары да қатысты. Екі аптаға созылған рейд барысында тәртіп сақшылары өзгелер емес қоғамдық көлік жүргізушілері жасаған 100-ден астам жол жүру ережелерін бұзу фактісін анықтады. Қазіргі таңда 15 күн ішінде қоғамдық көлік жүргізушілері қатысты жалпы 136 хаттама толтырылды. Рейдтік іс-шара жүргізу барысында заңсыз тасымалдау деректерін жою мақсатында жүргізілуде. Рейд барысында қоғамдық көлік жүргізушілерінің жол жүру ережелерінен өзге тәртіптерді бұзғаны анықталды. Екінші нарушение, сізде шашка болу керек па, такси білесіз бе, таксиге не керек? Үшіншісі, жанында сіздерде не болу, шахматы 1 метр кемінде 30 сантиметр высоту болу керек па? Полиция қызметкерлері рейд соңында қоғамдық көліктердің қатысуымен орын алатын жол көлік оқиғаларын санын азайту мақсатында болатын мұндай рейдтер алдағы уақытта облыстың барлық аудандарында өткізіледі дейді. Қайда еле арнаға жібересіздер? Банка жоқ па? Таяуда Шымкенттің құтқару жасағына қайтпас екі шағын ауданының тұрғындары хабарласып көмек сұрайды. Анық болғаны, ауладағы терең шұңқырға жылан құлап кетіпті. Шақырусыз келген қонақ ешкімге зиянын тигізбесе де, балашаға қорыққан соң үй иесі құтқарушылардан көмек сұрапты. Арнайы жасақтың мамандары ұзын таяқтың көмегімен бауырымен жорғалаушыны ұстап алып, адам аяғы баспайтын далаға алып кетті.